Назар аударыңыз. Бұл отбасылық шиеленістер арнасының авторлық әңгімесі. Оқиға көркем шығарма ретінде жазылған. Кейіпкерлер мен оқиғалар ойдан құрастырылған. Бейнені немесе мәтінді авторның рұқсатынсыз толықтай көшіруге, қайта жүктеуге және өз атыңыздан жарияламауыңызды сұраймын. Авторлық еңбекті құрметтегеніңіз үшін рахмет. Мен ол сөзді бұрын талай естігенмін. Балдыз балдан тәтті дейді ғой. Бірақ ер адам үшін әйелінің сіңілісі жай ғана балдыз, туысын. Үйге келсе төрге шығарып, жағдайын сұрап, әзілдесіп отыратын адамның бірі. Мен де солай ойлайтынмын. Үйленгеніме 12 жыл болған. Әйелім Гүлмира, екеуміздің 2 баламыз бар. Үлкен қызымыз 11-де, ұлымыз 8-ге. Отбасымыз сырт көзге қарапайым, тыныш өмір сүріп жатқан жанұя болатын. Гүлмираның бір ғана сіңілісі бар екенін білетінмін. Бірақ оны ешқашан көрмеппін. Телефоннан 1-2 рет суретін көргенім болмаса, жүзбе-жүз кездескен емеспін. Өйткені Айдана бірнеше жылдан бері Алматыда жұмыс істейтін. Ал біз Талдықорған жақта тұратынбыз. Гүлмира екеуі телефонмен сөйлесіп тұратын. Кейде түн ортасына дейін сырласатын. Мен олардың әңгімесіне араласпайтынмын. Бір күні Гүлмира: "Осы демалыста ауылға барамыз" деді. Не себеп? Әкемнің туған күні. Мен бірден келісіп кеттім. Балаларды да аламыз ба? Әрине. Сөйтіп сенбі күні таңертең жолға шықтық. Жол бойы Гүлмираның көңілі ерекше көтеріңкі болды. "Сіңілім де келеді" деді ол. "Айдана ма?" "Иә, бірінші рет көретін шығармын." Гүлмира маған қарап күлді. "Суретін көрдің ғой?" "Сурет басқа, адам басқа. Саған ұнап қалмасын тағы." Ол мұны әзілдеп айтты. Мен де күліп, әйелімнің сіңілісіне қарап не қылам? Еркектердің бәрі солай бастайды. "Қойшы." Гүлмира иығынан ақырын ұрып қойды. "Айдана өте ерке, бала кезінен сондай." "Сенен ерке ме?" "Мен момынмын." "Сен де?" Екеуміз күліп алдық. Сол кезде мен бұл әңгіменің кейін басыма қайта-қайта оралатын білмедім. Ауылға түстен кейін жеттік. Қайын атамның үйінің ауласы адамға толы екен. Ағайындар жиналып қалыпты. Балалар ары-бері жүгіріп жүр. Әйелдер ас үйде дайындық жасап жатыр. Мен көліктен түскенде Гүлмира балаларды алып ішке кіріп кетті. Мен артынан сөмкелерді көтеріп келе жатқанмын. Сол кезде аула қақпасының сыртынан ақ түсті көлік кіріп келді. Көліктен алдымен ұзын қара шашты қыз түсті. Ақ жейде, көк джинсы киген. Қолында кішкентай сөмкесі бар. Ол көліктің есігін жауып, жан-жағына қарап тұрды. Мен оған қарап қалдым. 1 секунд, 2 секунд. Сосын Гүлмираның дауысы естілді. "Айдана?" Қыздың жүзі бірден жайнап кетті. "Әпке." Олар құшақтасты. Мен сол сәтте ғана оның кім екенін түсіндім. Айдана. Әйелімнің сіңілісі. Гүлмира оны қолынан ұстап тұрған сөмкемен таныстырды. "Мынау менің күйеуім." Айдана маған қарап күлді. "Сәлеметсіз бе?" "Сәлем." "Ақыр көрдім сізді." Мен жымиып, "Мен де." "Әпкем сіз туралы көп айтады." "Жақсы сөз айта ма?" Айдана күліп жіберді. "Оны өзіңіз білесіз." Гүлмира бірден: "Екеуің танысып болдыңдар ма? Үйге кіріңдер." Айдана алдымен әпкесіне, кейін маған қарады. Сол бір қарасы ұзаққа созылған жоқ. Бірақ мен байқадым. Ол мені басынан аяғына дейін бір сәт бақылап етті. Неге екенін білмеймін, жүрегім бір түрлі соғып кетті. Өзімді дереу қолға алдым. "Қой, бұл балдызың ғой", дедім ішімнен. Бірақ дәл сол сәтте ойыма бала кезден еститін бір сөз келді. "Балдыз балдан тәтті." Өзімнен өзім ұялып кеттім. Не деген ой бұл? Бірден басымды шайқадым. Кешке дастархан жайылды. Адам көп болғандықтан бәрі аралас-құралас отырып қалды. Айдана маған қарама-қарсы отырды. Алғашында оған мән бермедім. Бірақ уақыт өткен сайын көзім еріксіз соған түсетін болды. Ол бәрімен әзілдеседі екен. Әсіресе әкесімен қалжың көп. "Әке, мен келгенде ғана көңіліңіз көтеріліп кетеді ғой. Сен келгенде үйдің тыныштығы кетеді. Сонда да күтесіз?" "Күтемін." Айдана әкесінің қолын қысып қойды. Оның отбасына деген жақындығы көрініп тұрды. Бір кезде ол маған: "Сіз шай ішесіз бе?" "Иә." Ол шайнекті алып, менің кесеме шай құйды. "Қант?" "1 қасық." "Әпкем сіздің 2 қасық ішетініңізді айтқан." Мен таңғалып: "Қайдан білесің?" "Әпкем бәрін айтып отырады." Гүлмира күліп: "Менің сіңілім бәрін есте сақтайды." Айдана маған қарап: "Сіз туралы көп нәрсе білем." Мен әзілдеп: "Мен туралы не білесің?" "Айтсам ұялып қаласыз." Дастархан басындағылар күліп жіберді. Мен де күлдім. Бірақ соңғы сөзі ойымда қалып қойды. Кешкісін қонақтардың біразы тарады.
Балалар бөлмеге кіріп ұйықтап қалды. Гүлмира анасына көмектесіп ас үйде жүрді. Мен сыртқа шығып аулада жалғыз отырдым. Түн салқын еді. Аспанда жылдыздар көрініп тұр. Бір кезде артынан дауыс естілді. Ұйықтамай отырсыз ба? Бұрылып қарасам, Айдана. Жоқ, ауа жұтып отырмын. Қасыңызға отырайын ба? Мен бір сәт ойланып қалдым. Отыр. Ол жаныма келіп отырды. Екеуміз біраз уақыт үндемедік. Сосын Айдана. Сіз әпкемді бақытты қылып жүрсіз бе? Мен оған қарадым. Неге сұрадың? Жай? Иә, қолымнан келгенше. Айдана басын изеді. Әпкем сізді қатты жақсы көреді. Білемін. Ал сіз ше? Бұл сұрақ маған күтпеген жерден қойылды. Мен де жақсы көрем. Айдана үнсіз қалды. Сосын жай ғана. Жақсы. Мен оған қарап, неге бұл сұрақтарды қойып отырсың? Ол маған тіке қарады. Өйткені мен әпкемнің күйеуін бірінші рет көріп отырмын. Сосын, сізді сыртта елестеткеннен басқаша екенсіз. Қандай деп ойладың? Айдана жымиып. Білмеймін. Айт. Өте салмақты адам шығар деп ойладым. Ал қазір? Ол күлді. Сізге әзілдескен ұнайды екен. Соған қуанып отырсың ба? Иә. Мен оның көзіне қарадым. Сол сәтте екеуміз де үндемей қалдық. Оның көзқарасы біртүрлі еді. Бірнеше секундтан кейін ол көзін тайдырды. Мен кірейін. Ол орнынан тұрды, бірақ кетер алдында кенет тоқтады. Аға? Иә. Мен сізге бір сұрақ қойсам бола ма? Қой. Айдана біраз ойланып тұрды. Сосын, мені алғаш көргенде не ойладыңыз? Мен аңырып қалдым. Ол күлімсіреді. Жауап бермесеңіз де болады. Сөйтті де үйге кіріп кетті. Мен аулада жалғыз қалдым. Бірақ енді жылдыздарға қарап отырған жоқпын. Ойымда бір ғана нәрсе тұрды. Мені алғаш көргенде не ойладыңыз? Мен өзіме де мойындағым келмейтін жауабын жақсы білетінмін. Мен оны көрген алғашқы секундта балдыз балдан тәтті деген сөз есіме түскен. Сол ойым үшін өзімді іштей кінәлап отырдым. Өйткені ол әйелімнің сіңлісі, ал мен оның жездесімін. Бұл ойдың өзі дұрыс емес еді. Мен орнымнан тұрып, үйге кірмек болдым. Дәл сол кезде терезеден біреудің қарап тұрған байқадым. Гүлмира. Әйелім терезенің ар жағында үнсіз тұр екен. Ол мен емес, Айдана кеткен жаққа қарап тұрған. Сол сәтте оның жүзіндегі күлкі жоғалып кеткенін көрдім. Менің жүрегім шым ете қалды. Ол бізді көріп қойды ма? Гүлмира терезеден бұрылып кетті. Мен үйге кіргенімде ол маған ештеңе айтпады. Бірақ сол түні алғаш рет әйелім екеуміздің арамызда бұрын болмаған бір үнсіздік пайда болды. Сол түні мен дұрыс ұйықтай алмадым. Жанымда Гүлмира үнсіз жатты. Әдетте екеуміз ұйықтар алдында аздап сөйлесетінбіз. Балалардың жағдайын, ертеңгі жоспарды, ауылдағы туыстарды талқылайтынбыз. Бірақ бұл жолы ол бір ауыз сөз айтпады. Мен де үндемедім. Тек төбедегі қараңғылыққа қарап жаттым. Кешкісін ауылда Айдананың қойған сұраға қайта-қайта есіме түсті. Мені алғаш көргенде не ойладыңыз? Неге ол мұндай сұрақ қойды? Әзіл үшін бе? Әлде менің оған қалай қарағанымды байқап қалды ма? Осы ойлардан өзімде шаршадым. Бір кезде Гүлмираның дауысы шықты. Ұйықтап жатырсың ба? Жоқ. Бірнеше секунд үнсіздік болды. Айданамен не туралы сөйлестің? Мен бірден бұрылып қарадым. Ештеңе. Ештеңе деген не? Жай отырдық. Не жайында? Отбасы туралы. Гүлмира үндемеді. Сосын, мен терезеден көрдім. Менің жүрегім бір соғып алды. Нені? Екеуінің аулада отырғандарында. Айдана өзі шықты. Білем. Оның дауысы суық шықты. Мен, Гүлмира, сен не ойлап тұрсың? Ештеңе. Онда неге сұрап жатырсың? Ол маған қарамай. Сіңілімді бірінші рет көрдің, сондықтан сұрадың. Мен үнсіз қалдым. Ол саған ұнады ма? Бұл сұрақты естігенде менің ішімнен бір нәрсе үзілгендей болды. Не айтып тұрсың? Сұрағым қарапайым. Әрине ұнады. Сенің сіңілің ғой, адам ретінде. Адам ретінде. Гүлмира осы сөзді қайталап қойды. Содан кейін теріс қарап жатты. Мен оның ренжігенін сездім. Бірақ не үшін ренжігенін түсінбедім. Таңертең бәрі қайтадан қалыпты сияқты көрінді. Гүлмира таңғы ас дайындады. Айдана балалармен ойнап отырды. Жездеке, мына бала сізге қатты ұқсайды екен, деді ол ұлымызды көрсетіп. Бәрі солай айтады. Мінезде ұқсай ма? Өкінішке қарай, иә.
Айдана күліп жіберді. Әпке, сіздің күйеуіңіз өзіне тым сенімді екен. Гүлмира оған бір қарап, сен оны енді ғана танып жатырсың. Кешке дейін танып үлгердім. Бұл сөз маған да, Гүлмираға да естілді. Гүлмираның қабағы бірден өзгерді. Айдана. Не? Абайлап сөйле. Айдана әпкесінің даусынан бір түрлі болып қалды. Мен не дедім? Ештеңе. Гүлмира бұрылып кетті. Мен дастархан басында үнсіз отырдым. Бір қарағанда жай ғана әпке мен сіңілінің әңгімесі. Бірақ мен олардың арасында бұрыннан бар бір нәрсе сезілгендей болдым. Түске қарай ауылдағы жұмыстар бітіп, біз қалаға қайтуға дайындалдық. Айдана да бізбен бірге қайтатын болды. Алматыға ертең барам, деді ол. Бүгін әпкемнің үйіне бара тұрайын. Гүлмира: Жақсы. Мен үндемедім. Жолға шықтық. Балалар артқы орындықта отырды. Бір сағаттай жол тыныш өтті. Бір кезде Айдана: Жездеке, музыка қосыңызшы. Қайсысын? Телефондағы плейлисттен өзіңізге ұнайтынын қойыңыз. Менің музыкам саған ұнамайды. Көрейік. Мен телефонды ұсындым. Айдана алуға қол созғанда, саусақтарыма саусақтары тиіп кетті. Бір секундқа екеуміз де тоқтап қалдық. Мен дереу қолымды тартып алдым. Өзің қоса бер. Жақсы. Гүлмира бәрін көрді, бірақ ештеңе айтпады. Қалаға жеткен соң Айдана біздің үйге келді. Кешке балалар ұйықтады. Гүлмира ас үйде жүрді. Мен қонақ бөлмеде теледидар қарап отырдым. Айдана шай алып келді. Мынаны сізге жасадым. Рахмет. Қансыз. Мен оған таңғалып қарадым. Қайдан білесің? Кеше бір қасық қана салдыңыз. Соған қарап есте сақтап қалдың ба? Мен ұсақ нәрселерді ұмытпаймын. Ол шайды алдыма қойды. Сосын кетпей, диванның қарсы жағына отырды. Жездеке. Иә. Кеше менің сұрағыма жауап бермедіңіз. Мен бірден түсіндім. Қай сұраққа? Мен алғаш көргенде не ойладыңыз? Айдана, қойшы. Неге? Бұл дұрыс сұрақ емес. Ол біраз үнсіз отырды. Демек, бір нәрсе ойладыңыз. Мен жауап бермедім. Айдана маған ұзақ қарады. Мен де сізді алғаш көргенде бір нәрсе ойладым. Менің жүрегім қайтадан соқты. Не? Ол жымиып: Айтпаймын. Неге? Кейін. Ол орнынан тұрып кетті. Мен оның артынан қарап қалдым. Сол сәтте ас үй жақтан Гүлмираның дауысы естілді. Айдана! Я? Маған көмектесші. Қазір. Айдана кетіп қалды. Мен теледидарға қайта қараған болдым. Бірақ ештеңе көріп отырған жоқпын. Түнгі 11-лер шамасында телефонға хабарлама келді. Мен экранға қарадым. Айдана. Жаттыңыз ба? Мен бірнеше секунд телефонға қарап отырдым. Сосын жауап жаздым. Жоқ, не болды? Жауап бірден келді. Ештеңе, бір нәрсе сұрайын деген едім. Сұра. 3 нүкте біраз уақыт тұрды. Сосын: Егер мен сіздің әйеліңіздің сіңілісі болмасам, маған басқаша қарар ма едіңіз? Менің қолым мұздап кеткендей болды. Жауап жаза алмадым. Телефонды өшіріп қойдым. Бірақ 5 минуттан кейін қайта алдым. Хабарламаны қайта оқыдым. Сол кезде есік ашылды. Гүлмира кіріп келді. Кіммен жасқанды көрсет. Менің жүрегім тоқтап қалғандай болды. Не? Телефоныңды. Неге? Айданамен сөйлесіп отырсың ба? Мен үндемедім. Гүлмира телефоныма қарады. Көрсет. Мен телефонды қолымда ұстап тұрдым. Сол кезде экранда жаңа хабарлама пайда болды. Айдана. Жауап бермесеңіз де, мен жауабыңызды түсіндім. Гүлмира хабарламаны көріп қойды. Оның жүзі бірден өзгерді. Бұл не? Мен. Гүлмира, бұл не? Оның дауысы қатты шыққандықтан мен орнымнан тұрдым. Сабыр ет. Сабыр ма? Ол жай ғана. Егер мен әйеліңіздің сіңілісі болмасам деген не сөз? Мен үндемедім. Гүлмираның көзіне жас толды. Сен оған не жаздың? Ештеңе. Онда неге ол саған бұлай жазып отыр? Мен жауап таба алмадым. Дәл сол кезде есік қағылды. Айдана. Ол бөлмеге кіріп: Әпке? Гүлмира оған бұрылды. Сен оған неге мұндай хабарлама жаздың?
Айдана бір сәт қатып қалды. Сіз оқып қойдыңыз ба? Иә, үйдің іші тып-тыныш болып қалды. Айдана маған қарады. Мен оның көзінен қорқынышты емес, өкінішті көрдім. Ол жай ғана. Мен сізге айтпауым керек еді. Гүлмира. Нені? Айдана үндемеді. Нені? Айдана көзін төмен түсіріп. Әпке, мен жездемді алғаш көргенде, ол сөзін аяқтай алмады. Гүлмираның жүзі бозарып кетті. Ал мен дәл сол сәтте Айдананың не айтқалы тұрғанын түсіндім. Бірақ ол сөзін жалғастырмады. Кенет. Жоқ, қазір емес. Деп есіктен шығып кетті. Гүлмира артынан бармады. Ол маған қарады. Сен маған бәрін айтасың. Мен үнсіз тұрдым. Бәрін. Сол түні біздің 12 жылдық отбасылық өмірімізде алғаш рет әйелім маған сенбей қарады. Ал менің телефонымда әлі де Айдананың соңғы хабарламасы тұрды. Жауап бермесеңіз де, мен жауабыңызды түсіндім. Мен сол хабарламаны өшіре алмадым. Өйткені ең қорқыныштысы Айдананың сезімі емес еді. Ең қорқыныштысы мен өзімнің оған деген алғашқы сезімімді әлі де жоққа шығара алмай отырғаным еді. Таң атқанша көз ілмедім. Кеше түнде болған жағдай басынан кетпеді. Гүлмира екеуміз екі жаққа қарап жаттық. Ол маған бір ауыз сөз айтпады. Мен де үнсіз қалдым. Бірақ таңғы сағат 6-да телефоным қайта дірілдеді. Экранда тағы да Айдананың аты тұр. Жездеке, бүгін сізбен сөйлесуім керек. Өтінем, әпкеме айтпаңыз. Мен хабарламаны оқып, біраз отырдым. Жауап жазбадым. Телефонды өшіріп қойдым. Бірақ ішім тынышталмады. Айдана не айтқысы келді? Неге менімен жасырын сөйлескісі келеді? Ең бастысы, неге мен оның әр хабарламасын күтіп жүрмін? Таңғы ас кезінде Гүлмираның қабағы қатулы болды. Балалар ештеңені сезбегендей мектепке дайындалып жатты. Қызымыз. Әке, бүгін мені өзіңіз апарасыз ба? Иә. Гүлмира бірден. Жоқ, мен апарам. Мен оған қарадым. Неге? Жолым түседі. Мен ештеңе демедім. Гүлмира балаларды алып шығып кетті. Үйде жалғыз қалдым. Бірнеше минуттан кейін есік қоңырау соғылды. Мен ашсам, Айдана. Ол қолында сөмкесімен тұр. Сіз кетіп қалдыңыз деп ойладым. Мен ешқайда барған жоқпын. Ол ішке кірді. Әпкем балалармен кетті ме? Иә. Айдана терең дем алды. Жақсы. Мен оған тіке қарадым. Не айтқың келді? Кеше емес. Қашан? Қазір. Ол сөмкесін диванға қойды. Мен сізге өтірік айтқым келмейді. Онда айт. Айдана біраз үнсіз тұрды. Менің әпкем сізден бір нәрсені жасырып жүр. Менің қабағым түйілді. Нені? Оны өзіңіз сұрауыңыз керек. Сен білесің бе? Иә. Қандандай нәрсе? Айдана маған қарады. Сіз ойлаған нәрсе емес. Онда не? Әпкемнің бұрынғы өміріне қатысты. Менің жүрегім дүрсілдеп кетті. Бұрынғы өмірі? Иә. Неге оны менен жасырған? Сізге айтуға қорыққан. Неден? Айдана жауап бермеді. Сол кезде сыртқы есік ашылды. Гүлмира. Біз екеуміз де бұрылып қарадық. Ол бізге қарап біраз үнсіз тұрды. Сосын, сен оған айтып қойдың ба? Айдананың жүзі өзгерді. Жоқ. Бірақ айтқалы тұрсың. Әпке, мен саған айттым ғой, бұл мәселені қозғама. Мен екеуінің ортасына қарадым. Менің білмейтін не нәрсем бар? Гүлмира. Ештеңе жоқ. Онда неге сендер менен бір нәрсені жасырып жүрсіңдер? Себебі оның саған қатысы жоқ. Менің ашуым келді. Егер менің әйеліме қатысты болса, онда маған қатысы бар. Гүлмира көзін төмен түсірді. Айдана болса, үндемеді. Сол күннің кешінде үйде ауыр тыныштық орнады. Гүлмира балалардың көзінше бәрін қалыпты ұстауға тырысты. Бірақ мен оны мені бақылап жүргенін сездім. Телефонымды қолыма алсам, қарайды. Біреуге хабарлассам, кім екенін сұрайды. Мен де шаршадым. Түнде балалар ұйықтағаннан кейін, Гүлмира, сөйлесейік дедім. Ол үнсіз отырды. Сен Айданамен не туралы сөйлестің? Ештеңе. Тағы да ештеңе дейсің. Өйткені ештеңе жоқ. Онда неге ол сенен қорқып отыр? Гүлмира маған қарады. Ол сенен емес, менен қорқады. Неге? Өйткені ол шындықты айтқысы келеді. Қандай шындық?
Гүлмира біраз отырды. Сосын, сен менің өткен өмірімді толық білмейсің. Мен үндемей қалдым. Мен саған тұрмысқа шыққанда бір нәрсені жасырып қалдым. Не? Ол жауап бермеді. Гүлмира, ертең айтам. Неге ертең? Өйткені бүгін айта алмайын. Мен оның көзінен қорқынышты көрдім. Ертеңіне мен жұмысқа кеттім. Күн бойы Гүлмираның сөзі ойымнан шықпады. Түскі уақытта телефоныма белгісіз нөмірден хабарлама келді. Гүлмираға сенбе. Мен бірден жауап жаздым. Сен кімсің? Жауап келмеді. 5 минуттан кейін тағы бір хабарлама. Ол саған шындықты айтпайды, Айданадан сұра. Мен жұмыстан шығып, Айданаға қоңырау шалмақ болдым. Бірақ дәл сол кезде алдынан Айдана шықты. Сізді іздеп жүрмін. Сен қайдан жүрсің? Әпкемнің үйіне барғанмын. Маған біреу хабарлама жіберді. Қандай хабарлама? Мен телефонымды көрсеттім. Айдананың жүзі бірден өзгерді. Бұл нөмірді танисың ба? Ол экранға қарады. Бірнеше секундтан кейін, иә. Кім? Менің бұрынғы жігітім. Мен аң-таң болдым. Оның менің әйеліме қандай қатысы бар? Айдана жауап бермеді. Айт! Ол ақырын. Ол менің әпкемді де таниды. Қалай? Айдана терең дем алды. Өйткені 12 жыл бұрын ол сөзін аяқтамай тоқтады. Не болды 12 жыл бұрын? Айдана маған қарады. Сіз Гүлмираға үйленген жылы. Менің жүрегім тарс ете қалды. Не болды? Айдана. Әпкемнің бір баласы болған. Менің бойым мұздап кеткендей болды. Не? Үйленбей тұрып туған. Қайда ол бала? Айдана көзін төмен түсірді. Мен білмеймін. Мен оның сөзін түсінбей тұрдым. Қалай білмейсің? Себебі оны басқа отбасыға берген. Менің көз алдым қарауытып кетті. Гүлмира маған бұл туралы ешқашан айтқан емес. Иә. Ал сен неге білесің? Айдана көзіме қарады. Өйткені сол кезде мен бәрін көрдім. Мен үйге бірден қайттым. Гүлмира ас үйде отыр екен. Мен есіктен кірген бетте, сенің балаң болған ба дедім. Ол қимылсыз қалды. Қолындағы кесесі дірілдеп кетті. Айдана айтты ма? Мен үндемедім. Ол көзін жұмды. Бірнеше секундтан кейін, иә. Менің жүрегім ауырды. Неге маған айтпадың? Қорықтым. Мен сенің күйеуіңмін. Білемін. 12 жыл бірге тұрдық. Білемін. Неге? Ол көз жасын сүртті. Өйткені сен мені тастап кетеді деп ойладым. Мен үндемей қалдым. Ол бала қайда? Гүлмира маған қарады. Сен оны білесің. Мен түсінбей. Не? Ол сенің қасында. Менің жүрегім тоқтап қалғандай болды. Қалай? Гүлмира жылап. 12 жыл бұрын мен саған бір нәрсені айтпай тұрмысқа шықтым. Не айтқың келіп тұр? Ол орнынан тұрып маған жақындады. Сенің ұлың... Осы жерде ол сөзін тоқтатты. Сол сәтте сыртқы есік ашылды. Айдана кіріп келді. Ол бізге қарап, әпке, айтпаңыз. Гүлмира, енді жасыра алмаймын. Айдананың көзіне жас толды. Егер айтсаңыз, не болады? Мен оған қарадым. Айдана маған тіке қарап. Сіздің ұлыңыздың туған әкесі сіз емес болуы мүмкін. Үй ішіндегі ауа тоқтап қалғандай болды. Менің құлағым шыңылдап кетті. Не дедің? Гүлмира орындыққа отыра кетті. Ал Айдана үнсіз жылап тұрды. Мен әйеліме қарадым. Гүлмира. Ол басын көтерді. Мен саған шындықты айтуым керек. Менің даусын дірілдеді. Қандай шындық? Гүлмира көз жасын сүртіп. Сен 12 жыл бойы өз балан деп жүрген балаңның туған әкесі туралы шындықты білмейсің. Сол сәтте менің бүкіл өмірім екіге бөлінгендей болды. Бір жағы 12 жыл бойы селіп келген отбасым. Екінші жағы жаңа ғана ашылған сұрақтар. Ал Айдана, ол үнсіз есік жақта тұрды. Мен оған қарадым. Ол көзін тайтырды. Сол кезде алғаш рет оның маған неге сонша алаңдап жүргенін түсінгендей болдым. Ол менің отбасымның құпиясын ғана емес, менің бүкіл өмірімді өзгерте алатын шындықты білген екен. Сіздің ұлымыздың туған әкесі туралы шындықты білмейсіз. Айдананың сөзі үйдің ішін тіліп өткендей болды. Мен бірнеше секунд қимылсыз тұрдым. 12 жыл. 12 жыл бойы Әлиді өз балам деп өсірдім. Ал енді бір сәтте бәрі күмәнға айналды. Мен Гүлмираға қарадым. Бұл рас па? Ол көзін көтере алмады. Иә. Сонда Әлидің туған әкесі сен емессің. Бұл сөзді естігенде ішімдегі бір нәрсе үзіліп кеткендей болды. Мен айқайламадым.
ұрыс шығармадым. Тек орындыққа барып отырдым. Өйткені ашудан бұрын таңданыс келді. Мен Әлидің алғаш дүниеге келген күнін есіме түсірдім. Оны перзентханадан алғаш қолыма алған сәт. Кішкентай саусақтары, алғашқы қадамы, алғаш рет әке деген күні. Осының бәрі өтірік пе еді? Оның әкесі кім? Деді Мақан. Гүлмира үнсіз қалды. Кім? Білмеймін. Мен орнымнан атып тұрдым. Білмейсің бе? Мен 12 жыл бойы мен сенің қасында өмір сүрдім. Баланы өзімнің балам деп өсірдім. Ал сен оның туған әкесін білмейсің дейсің бе? Гүлмира жылап жіберді. Мен оны білемін. Үй іші тағы да үнсіз қалды. Кім? Ол жауап бере алмай тұрды. Сол кезде Айдана. Әпке, енді жасырудың қажеті жоқ. Гүлмира оған қарады. Сен үндеме. Жоқ, жетеді. Айдана маған жақындады. Мен оның кім екенін білемін. Мен оның жүзіне қарадым. Айт. Айдана ернін тістеп. Ол адам... Бірақ сөзін аяқтай алмады. Телефоны шырылдады. Экранға қараған кезде жүзі өзгеріп кетті. Мен. Кім қоңырау шалып жатыр? Ол телефонды өшірді. Ешкім. Көрсет. Жоқ. Айдана. Ол телефонды кеудесіне қысып ұстап тұрды. Сол сәтте экран қайта жанды. Бір ғана есім көрінді. Ерлан. Менің жүрегім дүрсілдеп кетті. Ерлан кім? Айдана үнсіз қалды. Гүлмираның жүзі де бозарып кеткен. Мен бірден түсіндім. Бұл Әлидің әкесі ме? Гүлмира көзін жұмды, ал Айдана басын төмен түсірді. Ешкім жауап бермеді. Бірақ сол үнсіздік бәрінен анық жауап болды. Сол түні мен үйден шығып кеттім. Қайда бара жатқанымды өзім де білмедім. Көлікті қала сыртына қарай айдап отырдым. 12 жыл бойы өзіңнің балам деп жүрген баланың басқа адамнан туғанын қабылдау қиын еді. Бірақ бір нәрсе ішімді одан сайын ауыртты. Мен Әлиді бәрібір өз баламдай жақсы көретінмін. Оның қанымнан туғаны, немесе тумағаны маңызды емес сияқты еді. Бірақ өтірік. Өтірікті көтеру қиын болды. Телефоным шырылдады. Гүлмира. Қайта-қайта қоңырау шалды. Мен алмадым. Бір кезде Айданадан хабарлама келді. Шездеке, мен сізге бәрін түсіндіргім келеді. Мен жауап бермедім. Тағы хабарлама. Мен сізге жамандық ойлаған жоқпын. Мен телефонды өшіріп қойдым. Бірақ бірнеше минуттан кейін қайта қостым. Айдананың тағы бір хабар тұр екен. Сіз мені жек көрсеңіз де болады. Бірақ әпкемді жалғыз қалдырмаңыз. Осы сөз маған қатты әсер етті. Түнгі сағат 12-де үйге қайтып келдім. Гүлмира мені күтіп отыр екен. Сөйлесейік деді. Мен үндемедім. Мен саған бәрін айтуға дайынмын. 12 жыл бұрын не болды? Ол терең дем алды. Мен Ерланды бұрыннан танитынмын. Қанша уақыт? Сенен бұрын. Сен оны жақсы көрдің бе? Гүлмира көзін төмен түсірді. Иә. Мен көзімді жұмдым. Неге маған тұрмысқа шықтың? Өйткені Ерлан мені тастап кетті. Ал мен, ол маған жаспен қарады. Сен мені шын жақсы көрдің. Сонда мені таңдадың ба, әлде амалсыз тұрмысқа шықтың ба? Алғашында ол тоқтап қалды. Алғашында не? Мен сені Ерланды ұмыту үшін таңдадым. Бұл сөз жүрегіме пышақ сұққандай болды. Мен үндемей тұрдым. Гүлмира. Бірақ кейін сені шынымен жақсы көріп кеттім. Қашан? Сен Әлиді алғаш қолына алған кезде. Мен оған қарадым. Бірақ сен оның менің балам емес екенін білдің. Иә. Сонда неге айтпадың? Өйткені сен мені тастап кетеді деп қорықтың. Ал қазір? Гүлмира жылап. Қазір сенің менен кетуіңнен де қатты қорқып тұрмын. Дәл сол кезде есік қағылды. Айдана. Ол ішке кіріп бізге қарады. Мен сіздерге тағы бір нәрсе айтуым керек. Мен. Тағы не бар? Айдана көз жасын сүртті. Ерланның қайтадан хабарласуының себебі бар. Қандай? Ол Әлиді іздеп жүр. Менің жүрегім қысылып кетті. Неге? Өйткені ол өзінің баласы екенін біледі. Гүлмира орнынан тұрды. Айдана, тоқта. Жоқ әпке. Енді бәрін айту керек. Мен. Ерлан қайда? Айдана. Алматыда. Ол Әлиді не үшін іздеп жүр? Айдана біраз үнсіз тұрды. Сосын. Өйткені оның отбасы жоқ. Ол жалғыз қалған. Әлиді көргісі келеді.
Мен күлгендей болдым. 12 жылдан кейін есіне түскен бе? Айдана. Ол сіз туралы да білет. Мен туралы? Иә. Не білет? Айдана көзімді тіке қарады. Сіздің оған қанша жыл әке болғаныңызды. Мен үндемедім. Ол тағы. Бірақ оның сізге басқа ұсынысы бар. Қандай? Айдана жауап бермеді. Телефонына келген хабарламаны ашып көрсетті. Ерланнан. Мен баламды ғана емес, Гүлмиранды қайтарым келеді. Менің қолым қалтырап кетті. Гүлмиранның да жүзі өзгерді. Ол есінен адасқан ба? Деді ол. Ал Айдана? Ол мұнымен тоқтамайды. Мен оған қарадым. Неге? Айдана ақырын. Өйткені ол сіздің отбасыңызды бұзуға дайын. Келесі күні таңертең күтпеген жағдай болды. Мен жұмысыма бара жатқанмын. Көлөлмің алдына қара түсті көлік келіп тоқтады. Ішінен орта жастағы ер адам түсті. Мен оны танымайтынмын. Ол маған жақындап. Сіз ермексіз бе? Иә. Мен Ерланмын. Менің жүрегім дүрсілдеп кетті. Ол қолын ұсынды. Мен қолын алмадым. Сізбен сөйлесім керек. Айт. Мен баламды көруге келдім. Ол сенің балаң емес. Ерлан күлімсіреді. Құжат бойынша емес шығар. 12 жыл бойы оның әкесімен болдым. Оны жоққа шығармаймын. Ол маған жақындады. Бірақ оның қанында менің қаным бар. Мен жұдырығымды түйдім. Енді не қалайсың? Ерлан біраз үнсіз тұрып, бір ғана нәрсе. Не? Ол көзіме тіке қарады. Әлиді өзіммен бірге алып кеткім келеді. Мен оның жағасынан ұстап алдым. Сенің оған ешқандай құқығың жоқ. Ерлан сабырлық алтынан айнымады. Құқығым бар жоғын заң шешеді. Ол көлігіне қарай бет алды. Бірақ кетер алдында бұрылып, Ермек. Не? Сен Гүлмираның мен туралы бәрін айтқанына сенесің бе? Мен үндемедім. Ерлан жымиып, ол саған ең маңызды шындықты әлі айтқан жоқ. Көлігі жүріп кетті. Мен жолдың ортасында қатып қалдым. Сол сәтте телефоным шырылдады. Айдана. Жездеке, не болды? Ерлан сізге барды ма? Иә. Айдана бірнеше секунд үндемеді. Онда мен сізге бүгін кешке бәрін айтуым керек. Қандай бәрін? Оның дауысы дірілдеп шықты. Әлидің туған әкесі туралы шындықтан да маңызды нәрсе бар. Ол не? Айдана. Ерланның сіздің отбасыңызға не үшін қайта оралғанын білесіз бе? Жоқ. Өйткені ол тек баласын іздеп жүрген жоқ. Онда не іздеп жүр? Айдана жауап бермей тұрып, ол сіздің әйеліңізді ғана емес, сіздің 12 жыл бойы сақтап келген өміріңізді тартып алғысы келеді. Қоңырау үзілді. Мен көлігіме отырып ұзақ уақыт қозғала алмай отырдым. Бір кезде өзіме бір сұрақ қойдым. Мен әйелім үшін күресемін бе? Әли үшін бе? Әлде мені өзіне тартып бара жатқан Айданадан алыстауым керек пе? Өйткені осының бәрінің ортасында бір нәрсе анық еді. Айдана менің жауым емес болатын. Керісінше, ол мені осы шындықтан қорғауға тырысып жүрген жалғыз адам сияқты еді. Ал оның маған деген сезімі, мен оны қанша жоққа шығарғым келсе де, енді оны байқамау мүмкін емес еді. Ерлан кеткеннен кейін көлікте ұзақ отырдым. Қозғалуға да шамам келмеді. Бір ғана ой басында тұрды. Әлиді алып кетемін деген сөзі. 12 жыл бойы мен үшін Әлидің кім болғанын ешкім түсіндіре алмайтын шығар. Ол менің қанымнан болмаса да, жүрегімнен туған балам еді. Ал енді бір адам келіп, ол менің балам деп тұр. Оған жол беруге дайын емеспін. Бірақ одан да ауыр нәрсе бар еді. Ерлан. Гүлмира саған ең маңызды шындықты айтқан жоқ, деді. Бұл сөз мені іштен жеп бара жатты. Кешке үйге келгенде Гүлмира мені күтіп отыр екен. Балалар бөлмеде. Үй іші тым-тыныш. Мен күртемді шешіп, орындыққа отырдым. Ерланмен сөйлестің де? Деді Гүлмира. Иә, ол көзін жұмды. Ол не айтты? Әлиді алып кеткісі келетін. Гүлмираның көзінен жас шықты. Мен бұған жол бермеймін. Мен де. Бірнеше секунд үнсіз отырдық. Сосын мен. Бірақ ол сен туралы тағы бір нәрсе айтты. Гүлмира маған қарады. Не айтты? Сен маған ең маңызды шындықты айтқан жоқсың, деді. Гүлмираның жүзі өзгерді. Мен сол сәтте оның бір нәрсені жасырғанын түсіндім. Не туралы айтты? Білмеймін. Гүлмира, ол төмен қарады. Мен саған бәрін айта алмадым. Тағы не бар? Ол жылап. Ерлан мені бұрында іздеген. Қашан? Сенен кейін менің қабағым түйілді. Қай кезде? 3 жыл бұрын. Неге маған айтпадың? Өйткені сенің отбасыңды жоғалтып алудан қорықтым. Ол кезде не болған? Гүлмира ұзақ үнсіз қалды.
Сосын ол маған ақша ұсынды. Не үшін? Әлиден бас тартуым үшін. Мен орнымнан тұрып кеттім. Не? Ол кезде Әли 10 жаста еді. Ерлан алғаш рет баласын көргісі келетінін айтты. Бірақ мен келіспедім. Ақша ұсынды ма? Иә. Қанша? Гүлмира сөмкесінен ескі конверт алып шықты. Мынау. Мен конвертті аштым. Ішінде ақша емес, бірнеше қағаз бар еді. Бір құжатты қолыма алғанда жүрегім дүрсілдеп кетті. ДНК сараптамасының нәтижесі. Әлидің аты жазылған. Ал төменгі жағында туу биологиялық әкесі Ерлан С. Мен қағазға ұзақ қарап тұрдым. Сен мұны 3 жыл бұрын білдің бе? Иә. Ал маған айтпадың? Кешір. Мен құжатты үстелге қойдым. Неге? Гүлмира жылап. Өйткені сол кезде сен Әлидің әкесі болудан бір күнде бас тартқан жоқсың. Мен үнсіз қалдым. Ол. Сен оның бірінші сөзіне қуандың. Алғашқы қадамын бірге жасадың. Мектепке апардың. Ауырып қалған кезде түнімен жанында отырдың. Оның әр жетістігін өз жетістігіндей қабылдадың. Гүлмираның даусы дірілдеді. Мен сенің әкелік махаббатыңды бір қағаздың өзгерте алмайтынын білдім. Мен көзімді жұмдым. Бірақ ішімдегі ауырлық басылмады. Сол кезде есік қағылды. Айдана. Ол ішке кірді. Мен оған қарадым. Сен бәрін білдің де? Айдана басын изеді. Иә. 3 жыл бұрынғы ДНК нәтижесінде? Иә. Неге маған айтпадың? Айдана үнсіз қалды. Неге? Ол көз жасын сүртіп. Өйткені әпкен сізді жоғалтып алудан қорықты. Ал сен? Ол маған қарады. Мен де. Сен мені неге жоғалтудан қорықтың? Айдана бірден жауап бермеді. Бөлме ішіндегі ауа ауырлап кетті. Гүлмира бізге қарап тұрды. Айдана ақырын. Өйткені сіз біздің отбасымызға келгеннен кейін мен сізді әр қашан жақсы адам деп қабылдадым. Мен. Болғаны ма? Ол басын төмен түсірді. Жоқ. Гүлмира орнынан тұрды. Айдана. Әпке, мен өтірік айтудан шаршадым. Ол маған бұрылды. Мен сізді алғаш көргенде даусы дірілдеп кетті. Мен сізден көзімді ала алмадым. Гүлмираның жүзі өзгерді. Мен де үндемедім. Айдана. Сіздің маған бөтен адам екеніңізді білемін. Сіз әпкемнің күйеуі екеніңізді де білемін. Сондықтан бұл сезімімді ешқашан айтуға болмайтынын түсіндім. Менің жүрегім қысылды. Айдана. Мен сізден ештеңе сұрамаймын. Ол көз жасын сүртті. Мен сіздің отбасыңызды бұзғым келмейді. Гүлмира оған қарап. Онда неге оған жақындадың? Айдана. Жақындағым келген жоқ. Ол маған қарады. Бірақ жүрекке бұйрық бере алмайсың. Бөлмеде үнсіздік орнады. Мен не айтарымды білмедім. Өйткені оның айтқанының бәрі шын еді. Мен де соңғы күндері оның жанында өзімді өзгеше сезіне бастағанымды мойындағым келмеді. Сол түні Айдана бізді үйден кетуге шешім қабылдады. Мен Алматыға қайтамын, деді ол. Гүлмира. Қазір бар ма? Әпке, мен осында болсам бәрі одан сайын қиындайды. Ол сөмкесін жинап жатты. Мен есік алдында тұрдым. Оны тоқтатқым келді. Бірақ тоқтатуға қақым жоқ еді. Айдана аяқ киімін киіп жатқанда маған қарап. Жездеке. Иә? Мен сізге бір ғана нәрсе айтайын. Айт. Мен сізді ешқашан әпкемнен тартып алғым келген жоқ. Мен үнсіз қалдым. Бірақ сізді алғаш көрген сәтте жүрегімде бір сезім пайда болды. Ол жымиып. Сол үшін өзімді кінәладым. Мен оның көзіне қарадым. Айдана. Ештеңе айтпаңыз. Ол есікті ашты. Дәл сол кезде сырттан көліктің жарығы түсті. Қара көлік. Менің жүрегім зу ете қалды. Ерлан. Ол көліктен түсіп бізге қарай жүрді. Айдана, сен де осындасың ба? Айдана қатып қалды. Мен оның жүзіне қарадым. Сен оны танисың ба? Айдана үндемеді. Ерлан. Әрине таниды. Мен. Сендер бұрыннан танысыңдар ма? Айдана. Иә. Мен Ерланға қарадым. Сен менің әйелімнің сіңілісін қайдан білесің? Ерлан күлімсіреді. Бұл ұзақ әңгіме. Қазір айт. Ол Айданаға қарады. Айдананың жүзі бозарып кетті. Айтпай-ақ қой, деді ол. Ерлан.
Жоқ, енді бәрін айту керек. Менің ішім алай-дүлей болды. Нені? Ерлан маған қарады. Сен Айдананың неге осы уақытқа дейін менің баламның мәселесіне араласқанын түсіндің бе? Мен. Жоқ. Ерлан. Өйткені ол сен ойлағандай жай ғана әпкесінің сіңілісі емес. Айдана. Ерлан, тоқта. Бірақ ол сөзін жалғастырды. Айдана менің ең жақын досымның қызы. Мен аң-таң болдым. Не? Ерлан. Оның әкесі менің бала кезден досым еді. Айдана көздерін төмен түсірді. Бұл неге маңызды? Ерлан. Өйткені сенің отбасың туралы мен білетін нәрсе сен ойлағаннан әлдеқайда көп. Менің ашуым келді. Мені білесің? Ерлан маған жақындады. Гүлмираның сенен бұрынғы өмірін ғана емес. Ол кідірді. Сенің оған қалай үйленгеніңнің шын себебін де білем. Мен Гүлмираға қарадым. Ол көзін жұмып тұрды. Менің ішім суып кетті. Гүлмира. Ол жылап жіберді. Мен бәрін түсіндірем. Қазір. Ол үнсіз қалды. Сол сәтте Ерлан. Сенің әйелің саған бір нәрсені әлі айтқан жоқ. Мен. Ме? Ерлан. Ол саған тұрмысқа шыққанда жүкті болған. Менің денем мұздап кетті. Не дедің? Ерланның сөзі анық естілді. Әли сенің балаң емес екенін ғана емес, оның дүниеге келуінен бұрын Гүлмираның сенен жасырып жүрген тағы бір шындығы бар. Мен Гүлмираға қарадым. Ол көз жасымен ғана. Кешір, деді. Сол сәтте мен бәрін түсіндім. Менің алдымда тұрған мәселе енді жай ғана баланың кімнен туғаны емес еді. Мен 12 жыл бойы өзім туралы да білмей келген бір шындықтың ішінде өмір сүріппін. Ал Айдана, ол есік алдында үнсіз тұрды. Мен оның көзінен бір нәрсені көрдім. Ол бұл құпияның бәрін бұрыннан білген. Бірақ мені қорғау үшін үндемеген. Мен оған қарадым, ал оның көзінен жас ақты. Жездеке. Не? Мен сізге бәрін айтқым келген. Неге айтпадың? Айдана ақырын ғана. Өйткені шындықты білсеңіз, ол сөзін аяқтай алмай қалды. Мен. Не болады? Айдана маған қарап. Сіз әпкемді енді ешқашан бұрынғыдай жақсы көре алмайсыз. Мен жауап бермедім. Өйткені оның сөзі жүрегімнің ең ауыр жеріне тиген еді. Ал сол түні мен алғаш рет әйеліме емес, Айданаға қарап, оның айтқан сөздерін бәріне сенгім келді. Соны